Жеке видео бастайық та, видео. Видео. Мен сен емес пе? Видео бастайық та. Өзі. Давай, мына жаққа салып, магазиндарды. Бәріне сәлем, достар. Сіздермен бірге бұл Тайбек. Бүгін біздер жаңа видео шығатын болады. Және біздің қасымызда, менің қасымда Ясин. Ясин, Жако. Жако, Рахман. Сәлем барлықтарына, сендермен бірге мен қызы Жако. Бүгін бізде мына тупой ақша жейтін мэр бізден магазин салып бер дейді, ақша жейтін мэр, иә, достар, иә. Иә. Давай жителдерін изумрудпен салайық та, изумрудпен, достар. Болмайды. Сиқырлы топорымызды алып алайық. Мен Ясин, сиқырлы топор аламыз да. Қазір топор алдым. Ой, бля. Ал кеттік. Так, так, так. Әр түш. Тауық қаш. Ой, Қашсай. Күші, күші, күші. Ой, Топор жазып жатырмын. Топор жазып жатырмын. Болды, болды, болды. Топор жаздым. Кеттік ал. Достар, бізде бүгін коллаборация бірінші рет Суықпен. Сосын бар ғой, үш блокпен салыңдаршы терезені. Қазір мен ба? Как раз мэр бізге жер дайындап қойыпты ғой, а? Градканы сындырып тастап. Мен градка жұмысынан шығып кеттім, атпа. Мен әлі градкада істеп жүрмін. Мэр айлық бермегеніне уже 2 жылдай болып қалды. Мэр- Негізі мэрге, достар, мэрге жұмыс істемеңдер. Жаман болады. Ә, сетпен зат істемеңдерші. Істей алмайсыңдар. Сияқты? Манандай монитор сияқты толтырып істейсіңдер. Мен істей аламын. Мен білесің, мен істей алатынымды. Достар, тома, қазір видео. Қазір, достар! Істесеңдер, істей алатын адамдар қосуды біледі ғой, ше. Бір сұрамай. Жи, төбесін Ә, тас. долбоеб. Кім, Жако? Қара. Шынымен ғой. Так. Ой, жынды. О, шш. Ей, сет мод қой. Ақпаш, достар, біз кресло алдық қой. Мә, Не істедіңдер, не істеп жатсыңдар? Ойбай, ойбай. Шатастырмаңдар. Ой, қай жақтан алдыңдар? О, ана. Қайсы жынды істеп жатқан тұрады? Мен де сол қатып отыр. Ә, Қазір төбесін булыжникпен, астын булыжникпен істеймін. жалпы. Астын булыжникпен істеймін. Жек, қазір астын. Мал кім істеді? Ешек істеймін деп жатыр едім ғой. Төбесін де булыжникпен істеймін мен, короче. Ой, ана болды. Ана жерін толтырып сал. Кім тесіп тастады? Заттарын қойып берейік, әдемі рет дұрыстап салың. Продукттарын қойып. Иә, Алдыңғы иә. ауылдағыдай болып қалмасын. Иә. Қазір маған ана телеграмға скин дедім де. А, жоқ, жоқ. Кім бата керек қой. Қазір. Жедел шақырамыз ба, не істейміз? Жоқ, өзіміз боламыз кассир. Менің қотақтарым, менің қотақтарым. О, о, Ясин. Өлең айт. А? Өлең айтпа дедік қой. Қаладай. Е, жеге, мен қазір үйдегі борщты алып келмесем. Е, жеге, үйдегі борщтарды алып келіңдерші. Үйдегі борщтарды алып келіңдерші. Кастрюльді әкелсек қой. Үйдегі борщтарды алып келу керек. Олар өздері пісіріп алды ғой тамақты. Кішкене ойланса. Ал, жеге. Бізде енді харам деп ойланып қалмаңдар бізде. Андай қылса. Жоқ. Біз шошқа жемейміз ғой бізде де. Е, үйдегі борщтарды әкеліп қойдым мен. Давай, кішкене ойланса, өздері тамақ пісіре алады ғой. Ема. Үлкен болса. Борщ жесем құсам мен. Борщ жесе. Дәмі дәмі ғой борщтың натуре. Е, бізде борщтың дәмі кайф деп айта алмаймын. Е, банкомат қай жерге қоямыз, е, ешек? Дәмі гамно бәрі. Е, күтіңдер. Тағыны ішім өтті мен борщтан. Е, еще кім борщ жеген адам туалет сасыта беретін еді, е? Е, тиіспе, тиіспе, бұл жаққа бұндай басқа зат қоямыз. Рахман ау, что-то. Міне. Уже. А? Видео бітірейік та. Ей, кел, видео бітіреміз. Осымен болған, сіздермен болған. Бәрі түгел. Ей, кел, бірге Сіздермен бітіреміз. болған. Сіздермен, ой, сіздермен болған бұл Тайбек және мен қасымда Ясин, Рахман, Бәрің аман сау Қыздар. болыңыздар.